Астана қаласының маңындағы Үркер шағын ауданында екі кәріз тазарту станциясының салынуына халық наразы. Тұрғындар базынасын айтып, Аманат партиясының республикалық қоғамдық қабылдауына келді. Себебі одан шығатын иіс қолқаны қабады дейді. Мы не против в целом стройки. Кос 2, кос 3 нысандарының құрылысын қайта жанарту мәселесі әлі күнге дейін шешілген жоқ. Біз осы 2 стратегиялық нысанның құрылысына қарсы емеспіз. Тек қауіпсіз жерге бізден қашығырақ көшіруді сұраймыз. Мәдениет және ақпарат министрі Айда Балаева қоғамдық қабылдауға келген әрбір азаматтың шағымы мен өтінішін мұқият тыңдады. Қажымұқан және Ақмола ауылдарының тұрғындары мәдениет үйін ашу мәселесін көтерді. Ведомство басшысы әрбір мәселе бойынша тиісті шаралар қабылданады деді. Сұрақтардың ауқымы өте кең. Экологиялық мәселелер, құрылыс, мәдениет және білім беру мекемелері және ескерткіштер орнату туралы сұрақтар болды. Мен мойымша ведомствоаралық өзара іс-қимыл арқылы біз бұл мәселелерді шешіп, нақты нәтижелерге қол жеткізетін боламыз.